Альбина осыдан 7 жыл бұрын лейкоз атты сұм дерттің құрбаны болуға жақын қалған қыз. Сонау Шымқаладан арман қуып келген оның атанасы 7 айдың ішінде қызының бұл дерттен құлан таза айығып кеткендігіне әуелі Аллаға, одан кейін аққалаттыларға алғысымыз зор дейді. Әзір бергі емнің бәрі өкметтің несінен тегін, балдар жазылып келеді деген ойдам. Осы лейкозбен ауырған қыздар балдарға тілегім осы жақсы кетсін, емделуге болады. Отандық дәрігерлер тәуелсіздік алған жылдардан бастап 10 мың баланы лейкоз дертінен толық қанды сауықтырып шығарған. 1992-93 жылдары бұл дертке шалдыққан балалар бір жылға жетпей көз жұматын болса, қазіргі кезде мемлекет тарапынан Германиядан сатып алынатын дәрілердің арқасында сәбилер 5 жыл ішінде дертінен жазылады екен. Біздің жетістігімізді айтсақ, осы лейкоз деген аурудан қазір 80%-ке дейін, енді анық айтқанда 76% балалар жазылып кететін болады. Толықтай айығып жазылып кетеді. Бұл балалар қазір оқу бітіріп, үйленіп, бала шағалары бар. Мамандар бұдан басқа тағы да бір қуанышты хабарды жеткізді. Енді шетелдерде 10 мыңдаған ақш доллары тұратын бас сүйек кемірін алмастыру отасы елімізде тегін жүзеге асырылады. Дәрігерлер биыл жыл аяғына дейін 20 адамға бұл күрделі отаны жасамақшы. Айта кетерлігі, ТМД елдері бойынша Ресей мен Белоруссиядан кейін Қазақстан бұл отаны алғашқылардың бірі болып жасауда. Осы емнің жоғарғы түрі, әлгі сүйек кемігін алмастыру дейді ғой, трансплантация костного мозга. Осындай әдісті де енгіздік біздің орталыққа. Қуанышымыз көп, біз ол үшін мақтанамыз. Неге десеңіз, әр семьяға өмір қуаныш алып келдік. Лейкоз соңғы жылдары жас талғамайтын аурулардың қатарында. Дәрігерлер лейкоздың алдын алу үшін дұрыс тамақтанып, астың әр түрінен тамақтанған жөн екендігін ескертеді. Айжан Шамшидин, Жәнібек Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.